Ер жігіт ел үшін туады, ел үшін өледі. Алматы облысының тумасы, 22 жасында қаза болған Бағжан Ақыпбеков бүгінгі күннің батыры. Жалындаған жас жігіт осыдан 2 ай бұрын жауынгерлік міндетін өтеу барысында мемлекеттік шекараны бұзбақшы болғандар қолына мерт болды. Арамыздан қапыда кеткен жас батырға елбасы жарлығымен 3-ші дәрежелі айбын ордені тағайындалды. Бағжан Ақыпбеков Талдықорғандағы нөмірі 3-ші кәсіптік лицейдің түлегі. Білім шаңырағында жас сарбаз құрметіне арнап ескерткіш тақта орнатылды. Еске алу рәсіміне Бағжанның ата-анасы, дос-жарандары мен лицей оқушылары қатысты. Жиналғандар марқұмды 1 минут үнсіздікпен еске алып, жауынгер рухына тағзым етті. Отанға деген сүйіспеншіліктен туындаған батыр ерлігі қазіргі ұрпақ санасына патриоттық сенім ұялатыны сөзсіз. Ал азаматты ардақтаған ел ықыласы осы шарадан көрініс тапты. Ел мен жерді қорғау басты мәселе. Мынау келешек болашақ жастарымызға патриоттық, рухтық тәрбие. Әрине өкінішті, балам орнында жоқ. Дегенмен де Алланың жазуынан ешкім ашып кетпейді. Мыңда бір рахмет еліме, халқыма, осы жерде оқытқан лицей мұғалімдеріне, коллективтеріне. Осындай баланы патриот, ержүрек қып тәрбиелеп әскерге жіберіп, әскердегі көрсеткен ерлігі үшін мыңда бір алғысымды айтамын.